Неліктен гемоглобин төмендейді? Гемоглобинді көтермесең мына қауіпке ұрынасыз. Қандай көкөністерді жеу арқылы гемоглобинді көтеруге болады? Видеоны соңына дейін қарау арқылы анемиядан қалай сақтану керек? Осы сұрақтарға жауап ала аласыздар. Достар, видеоны бастамас бұрын баршаңызға қайырлы күн дегім келеді. Сіздермен бірге денсаулыққа пайдалы арнасы арнаға жазылып, лайк басып кетіңіздер. Біз сіздер үшін барымызды салатын боламыз. Гемоглобин қанның құрамына кіретін ақуыздың атауы. Оның негізгі қызметі біз тыныс алу кезінде жұтатын оттегі молекулаларымен бірігіп қан ағымымен басқа мүшелер мен ұлпаларға тарайды. Екінші маңызды міндеті оттегін тасымалдау. Көміртегі диоксидінің ұлпалардан алып, керісінше өкпеге апарады. Біз тыныс алу арқылы көмір қышқыл газын тіндерін тазалаймыз. Бір сөзбен айтқанда, гемоглобиніңіз толыққанды дем жұту, дем шығару мүмкін емес. Сондықтан да оның түсуіне жол бермеңіз. Әрі түскен жағдайда көтеру шараларын қарастыру керек. Гемоглобиннің түскенін қалай анықтаймыз? Егер ақуыз аз болса, онда адам жеткілікті жағдайда ауа жұта алмайды. Жүрек, ми және басқа да органдар оттектің азаюынан зардап шегеді. Бұл кезде адамның жұмысқа ықыласы төмендеп, жалпы жағдайы нашарлайды. Сонымен қатар, адамның бойы әлсіздік, әлжуаздық билейді. Тез шаршағыш болады, басы жиі айналады, жүзі қуқыл тартады. Әсіресе қызыл иек бозғылттанып, ағара бастайды. Жеңіл әрі тез ентігу болады. Жүрек қағысы жиілейді. Міне осы белгілерді өз бойыңыздан байқасаңыз, дереу терапевт дәрігеріне көрініңіз. Гемоглобиннің деңгейін қан сараптамасын жасап анықтайды. Жалпы жоғарыда айтылған белгілер гемоглобиннің және басқа да дерттің белгісі екенін біле жүріңіз. Мәселен, қаназдықтың белгісін білдіріп, жүрек қан тамыр жүйелері сыр бермеуі мүмкін. Сондықтан да өз бетіңізден ем қабылдаудан алдын міндетті түрде дәрігердің алдынан өтіңіз. Гемоглобинді көтермесеңіз, мына қауіпке ұрынасыз. Дәрігер сізді толық тексеруден өткізген соң гемоглобиннің неден түскенін анықтайды. Көп жағдайда жүктілік пен емізулі кезде гемоглобин түседі. Оған қалыпты жағдайда қарауға болмайды. Дәрігер ұсынған ем шараларын толық жүргізу керек. Одан бөлек арықтауды мақсат еткенде гемоглобин төмендейді. Егер оны өз қалпына келтірмесеңіз, онда созылмалы бүйрек ауруына, бауыр циррозына, гипотиреоз түрлі қатерлі ісік ауруына шалдығу қаупіңіз бар. Гемоглобинді қалай көтереміз? Гемоглобин төмендеп кеткен бе? Соңғы кезде өзімді жайсыз сезініп жүрмін деп өзіңіз үйде палашпай дәрігерге қаралыңыз. Оған қоса біз ұсынған 6 әдісті қолданыңыз. Бірінші құрамы темірге бай азықтарды тұтыныңыз. Гемоглобин темірдің жетіспеуінен төмендейді. Сондықтан да құрамы темір элементіне бай тағамдарды жеуге әдеттеніңіз. Нақтырақ айтқанда, ет пен балықты, бауырды, бүйректі, жүрек пен сиыр желінін, саумалдықты, қырыққабатты, брокколиді, басқа да жасыл түсті көкөністерді, фасоль мен чечевицаны, жұмыртқаны, жаңғақ пен шікілдеуікті, кептірілген жемісті үзбей жеуге тырысыңыз. Екінші, фолий қышқылын қабылдаңыз. Фолий қышқылы Б тобындағы дәрумендердің бірі. Ол гемоглобиннің бір бөлшегі ретінде ағзаны толықтырады. Егер бұл затты жеткілікті түрде қабылдай алмасаңыз, онда ағза фолий қышқылының жетімсіздігінен туындаған қаназдыққа шалдығады. Фолий қышқылы салат жапырағынан, саумалдықтан, қырыққабаттан, горох пен чечевицадан, қоян шөптен, тауық жұмыртқасынан таба аласыз. С дәруминін ұмытпаңыз. Құрамы темірге бай тағамдар мен биоқоспаларды қабылдау жеткілікті. Десе де ағзаңызды С дәруменімен толықтыру тіпті керемет болмақ. Сондықтан да С дәруменінің қайнар көзі болып табылатын апельсинді, мандаринді, құлпынайды, қарақұмықты, саумалдық пен қырыққабатты үзбей жеуге кеңес береміз. Төртінші, А дәрумені де айтарлықтай қызмет атқарады. А дәрумені немесе бета-каротин де маңызды элемент. Гемоглобиннің алдын алу үшін құрамында А дәрумені кездесетін балықтың майын, тәтті картоп, саумалдық пен асқабақты көбірек жеңіз. Бесінші, кальций элементінің де маңызы бар. Темірден бөлек кальций элементінің де гемоглобин мөлшерін қалпына келтіретін қасиеті бар. Сондықтан да тамақтану мәзірінен йогуртты, кефир мен творогты, соя тұздығы мен инжирді түсірмеңіз.
Алтыншы, құрамы темірге бай биоқоспаны қолданыңыз. Ескеріңіз, мұны өз бетіңізше қолдануға болмайды. Міндетті түрде дәрігердің рұқсаты керек. Дәріханадан табылатын бұл биоқоспаны қай-қайсысы болса да түрлі дәрумендер мен микро-макро элементтерге бай. Егер сіз биоқоспаны бақылаусыз ішсеңіз, онда мөлшері асып, ағзаға айтарлықтай зиян келтіруі мүмкін. Мәселен, А дәруменін мөлшерден артық қолдансаңыз, онда гипервитаминозға шалдығасыз. Бұл кезде жалпы жағдайыңыз нашарлайды. Бас сүйек ауруына тап боласыз. Шашыңыз түсіп, көру қабілетіңіз нашарлайды. Сондай-ақ темір элементі де артығымен қабылданса, ағза гемохромозға шалдығады. Салдарынан бауыр, ұйқы без, қалқанша без, жүрек, қан тамыр жүйесі ауырып, түрлі қатерлі ісіктің тууына себеп болады. Сіздермен бірге денсаулыққа пайдалы арнасы. Келесі кездескенше аман жүріңіздер.